Еліміз еркіндік алған тұста көрерменге есігін айқара ашқан мәдениет мекемесінің бірі осы ғимарат. Бұл шаһардағы Шахмет Құсайынов атындағы қазақ музыкалық драма театры. Биыл өнер ордасының ашылғанына тура 25 жыл. Ең алғаш театр шымылдығын Сәкен Сері Жүнісовтің «Ақан Сері Ақтоқты» пьесасымен ашқан болатын. Қоюшы режиссері Мұратбек Оспанов, білікті режиссер, дарынды актер Мұратбек Көбайұлы осы өнер ордасының ашылуына тікелей ықпал еткен жандардың бірі. Негізгі театрды ұйымдастыруға 1 қаңтардан 95 жылмен кіріскен. Ештеме жоқ. Ғимаратта жоқ, ешкім актерде жоқ, басқа жалғыз мен ғана тағайындалған директор әрі көркемді жетекші. 1.5 жыл бойы, енді 1 жылдан астам осыны ұйымдастырумен жүрдім. 2 курсты Алматыдан бітіріп атқан соларды алып келдім. Актерлердің негізінде театр болғаннан кейін актерлер ғой. Солар осы былай жатқанда іргетасын қалаушылар болды. Ал қалған тесастардың бәрін осы жерден жинап, үйретіп, дайындап 1 жыл бойы соған кетті өз уақыты. Мәдениетпен қоса сол жылдары өңірдегі әдебиет саласы да қарқынды дамыды. Халық ақыны Көкен Шәкеев бастаған айтыстағы Алтын Көпір, Баянғали Әлімжанов, Құдайберлі Мырзабек, Арман Бердалиндермен жалғаса түсті. Жергілікті жазба ақындардың жыры да көпшілікті тәнті етті. Алматыда құрылған жазушылар одағына аймақтан 10-ға жуық қаламгер мүше болды. Аталмыш одақтың біздің өңірде арнайы филиалы ашылып, сан тарапта жүрген жазушылардың басын қосты. Енді біздің әдебиетте қазір осы өңірде жемісті еңбек етіп жүрген ақын Ерболат Баятұлын айтуға болады. Серік Жетпісқалиевті соңғы жылдары жазып жүрген өлеңдерін, оның алдында марқұм болған Төлеген Қажыбаев ағаларымыздың еңбектерінің бәрі де осы тәуелсіздік кезеңінде зор шабыттан туған талай-талай шығармалар берді деп есептейміз. Қазір мысалы Қуаныш Оспанов, Мерген Тоқсанбай, басқарған Мұхаммед Қоңқаев бар, басқарған жас ақындардың лебізіне, үніне, олардың жазып жүрген жырына өз басымыз қуанамыз. Еркіндік бар оларда, еркін ойлау бар. Жас қаламгерлерді ынталандыру мақсатында көптеген жұмыстар жасалуда. Оның айқын айғағы облыс әкімінің тікелей қолдауымен соңғы 2 жылда 13 ақынның кітабы жарық көрді. Бұл үрдіс алдағы уақытта жалғасын таппақ. Сондай ақ өткен жылы тұңғыш рет құлагер әдеби байқауы өтті. Ол байқауда өңірдегі әдебиеттің дамуына үлес қосып жүрген қаламгерлер марапатталды. Қорыта айтқанда, ақындардың жалынды жырлары мен жазушылардың әдеби жақұттары тәуелсіздіктің тәтті жемісі мен жеңісі екені хақ. Абзал Саматұлы, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.